Магистратура тест құрылымы 5 минутта түсіндіремін. Магистратура 2026 тест құрылымы. Магистратура тестілеуі кешенді тестілеу деп аталады. Магистратураға дайындалғыңыз келе ме? 5 минут ішінде тест құрылымын сізге толық түсіндіріп өтетін боламын. Магистратура тестін сіз 4 пән бойынша тапсырасыз. Біріншісі ағылшын тілі, екіншісі оқу дайындығын анықтау, үшіншісі бейіндік пән бірінші, төртіншісі бейіндік пән екінші. Міндетті пәндер қандай? Міндетті пәндер ағылшын тілі, оқу дайындығын анықтау. Яғни ағылшын тілінен сіз грамматикалық және тыңдалым бойынша, оқылым бойынша тест тапсырасыз. Оқу дайындығын анықтау бойынша сіз логикалық тапсырмалар мен оқылым бойынша тапсырмалар орындайсыз. Оқу дайындығын анықтайтын тест 30 сұрақтан және де 30 сұрақтың жауабы сізге 30 балды береді. Ол жерде 2 пән қарастырылған, 15 сұрақтан қарастырылған. Яғни оның ішінде оқылым бойынша лексикалық мәтін талдау және де есептер бойынша логикалық байланыстар сақталған. Келесі бөлім пәндік емтихан. Пәндік емтиханда 50 сұрақ қарастырылған, бірақ 70 балл береді. Барлығы 80 минут қарастырылған. Бейіндік пән бірінші 30 сұрақ қарастырылған. 30 сұрақ сізге 1 балдық жүйемен есептеледі және де 30 балл береді. Екінші бейіндік пән 20 сұрақ, бірақ 40 балл береді. Яғни әр дұрыс жауапқа 2 балл. Егер дұрыс емес, немесе жартылай дұрыс жауапқа 1 балл береді. Мысалы, профильдік пән бұл информатика немесе информатика оқыту әдістемесі болуы мүмкін. Бағалау жүйесі әр дұрыс жауап 1 балл береді. Қате үшін балл кетпейді. Барлығы 130 сұрақ, бірақ дұрыс болған жағдайда 150 балл береді. Лайфхактар тізімі. Әуелі оңай сұрақтарды белгілеңіз. Қиын сұрақтарға уақыт қалдырыңыз. Сағатқа қарауды ұмытпаңыз. Уақытпен байланыста болыңыз. Пәндік блоктан минимум 35-тен аса балл алуға тырысыңыз. Және бұл сіздің бәсекеге қабілетті болуыңызға көмектеседі. Тапсыру критерийі. Грантқа түсу үшін тек балл емес, конкурстық балл маңызды. Ол тест, GPA және де басқа да басымдықтар көмектесуі мүмкін. Мысалы, сіз ағылшын тілін бұрын тапсырған болсаңыз, немесе сізде IELTS сертификаты болатын болса, онда сізге автоматты түрде тесттен босатыласыз және де тестке байланысты өзіңізге балл беріледі. Ақпарат пайдалы болды деген үміттемін. Арнаға тіркеліп қойыңыз. Магистратура 2026 информатика пәнінен курсымыз ашық деп жариялаймыз. Алу үшін осы номерге, WhatsApp номерге қалдырсаңыздар болады. Арнаға тіркелуді ұмытпаңыздар. Өздеріңіздің ұсынған ақпараттарыңызды және де ұсыныстарыңызды қалдырсаңыздар болады. Қандай да бір сұрақтарыңыз болса, комментарийге жаза кетіңіздер. Егер де видеомыз ұнаған болса, лайк басуды ұмытпаңыздар.